Бүгін 9 маусым еліміз үшін маңызды күн, кезектен тыс президент сайлауы. Түркістан облысы мен Шымкент қаласының тұрғындары да тарихи оқиғаға белсенді қатысуда. Таңғы 7-ден басталған сайлау барысына әріптестерім де куә болып қайтты. 2 миллионнан аса тұрғыны бар Түркістан облысының сайлаушылары қайсысы болмасын белсенділік байқататын. Ол дәстүр бойынша бүгінде бұзылған жоқ. Кезектен тыс президент сайлауында өңір халқы белсенділік байқатуда. Үш индивидуалды такси дайындалған мүгедектерді апарып әкелуге. Одан кейін сайлау заңында кімде кім осы күні жағдайына байланысты ауырып қалып келемай қалатын жағдай болатын болса, сағат 12-ге дейін өздерінің өтінішін берсе, одан кейін учаскелік сайлау комиссиясынан екі мүшесі, бақылаушылар, сенімді өкілдер қосылып барып, сол үйден дауыс алуға, дауыс беруге құқын шектемеуге жағдай жасалынған.